Ел экономикасында ұлттық компаниялардың үлесі көбейіп кеткендіктен жекемен шағын және орта бизнесінің өркендеуіне барлық мүмкіндікті беру керек. Бұл туралы бүгін қаржы министрі Бақыт Сұлтанов мәлімдеді. Айтуынша, министрлік тарапы қазір ел экономикасындағы мемлекеттің үлесін 15%-ға дейін төмендетуге кіріскен, яғни керек емес инициативалары бар секторларды жекешелендіріп, орта және шағын бизнеске жол ашылуда. Ол үшін бірқатар заңнамаларға өзгертулер мен толықтырулар енгізілген. Ряд дамып келе жатқан елдердің ішіндегі экономикаларындағы мына кіші және орта бизнестің үлесін қарасақ 80%-тен асып отыр, 90%-ке дейін барады. Орта және кіші бизнестің және мұнай емес сектордың түсімдері бүгін өсіп келе жатыр. Бейжіңде Ақтөбе облысының инвестиция тарту және экспортты дамыту жөніндегі өкілдігі ашылды. Енді қытайлық инвесторлар бірқатар жұмысын өз астанасынан шықпай-ақ тындыратын болды. Жаңа кеңсенің ашылуы көршілес елге өз тауарларын экспорттайтын ақтөбелік кәсіпкерлерге де ыңғайлы. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың Бейжіңге жасаған 2 күндік жұмыс сапарында Ақтөбе өңірінің инвестициялық мүмкіндіктері таныстырылды. Ақтөбе облысының әкімі Бердібек Сапарбаев Бейжіңде қытайлық 150-ге жуық компанияға өңірдің инвестициялық әлеуетін таныстырды. Шара аясында 4 меморандумға қол қойылды. Құжаттар облыстағы мұнай-газ саласына арналған химиялық өнім, геофизикалық барлау жұмыстарына арналған электр жабдықтарын және цемент шығаратын зауыт салуды көздейді. Шара аясында Қазақ Инвест ұлттық компаниясы жанынан Бейжіңдегі Ақтөбе өкілдігі ашылды. Негізгі мақсат осындағы біздің Қазақстанның елшілігіменен Қазақ Инвест компаниясының өкілеттігімен бірге жұмыс жасап, елбасының берген тапсырмасын орындау, Қытайдың инвестициясын мүмкіндігінше көбірек Ақтөбе өңіріне тарту. Ақтөбе өкілдігі Нұрлы жол жаңа экономикалық бағдарламасымен бір белдеу бір жол стратегиясын түйістіруді көздейді. Біз бұған дейін инвестициялық жобаларға қатысты істерді тындыру үшін Қазақстанға баратынбыз. Бұл жұмыс өнімділігіне кері әсерін тигізіп, уақытымызды алатын, шығыны да бар. Ақтөбе облысы өкілдігінің ашылуы бірінші кезекте инвесторларға қолайлы болды. Енді көп мәселені елден шықпай шұғыл шешетін болдық. Бейжіңге жасаған сапарында Бердібек Сапарбаев бірқатар маңызды кездесулер өткізді. Соның бірі CNPC басқарма төрағасы Ван Илинмен өтті. Өңір басшысы қытайлық инвесторға мұнай-газ саласына қажетті қосалқы бөлшектер мен құрал-жабдықтар шығаратын бірлескен кәсіпорын құруды ұсынды. Нұрбек Бекен, Жансу, Бейжіңнен.